Саламатсыз ба, құрметті әріптестер. Ауданда өткенде олимпиада осындай сұрақтар келген еді. Соның ай есебі тең бүйірлі үш бұрыштар. Осы есепті шығарып көрейік. Үш бұрыштар дегенде қандай сандарды енгізгенде үш бұрыштар болады деген сұрақ туындайды. Мысалы, үш бұрыш болу үшін мәбір үш бұрышты қарайық. А, Б, С қабырғалары. Енді үш сан енгіземіз. Айтайық, А, бір кетен үш кез келген санды енгізейік. Б, айтайық, 2, С, мысалы, 5 болсын С, жарайды. Енді осындай қабырғалармен, үш бұрыштың қабырғалары бола ала ма? Немесе осындай ұзындықтағы таяқтармен үш бұрыш жасай аламыз ба? Деген сұрақ туындайды. Жасап көрейік. Амыз былай тұрсын, 1 сантиметр ол. Бір сантиметр ұзындықтағы таяқ. Б одан ұзынырақ, 2 сантиметр ма? Ой, 2 сантиметр. Енді С. Үш сантиметр емес, 5 сантиметр екен. Одан да ұзын, шамамен осындай. Енді осы таяқтарды былай біріктірсеңдер, мына таяқ А таяғымен Б таяғы, мына 5 сантиметр лік С таяқтың үстінде жатып қалады. Яғни үш бұрыш жасай алмайсыңдар. Қандай кезде жасаймыз? Егер де мына С, мына таяқтардың былай біріктірген кезде содан кішігірек болу керек, мына жерлерде болу керек шамамен. Мына жерден бастап мына жерге дейін болғанда онда үш бұрыш жасауға болады. Енді осыған бір шарт бар. Қандай кезде үш бұрыш болады? Мынандай шарт орындалса ғана үш бұрыш болады. Бірінші шарты: екі қабырғасының қосындысы үшінші қабырғадан үлкен болу керек. Яғни А қосу Б үлкен С болу керек. Бірінші шарт. Екінші шарты: А қосу С, мына екеуін қоссақ мынадан үлкен болу керек. А қосу С тең болып қалмау керек. Тең болса да үстінде жатып қалады таяқ. Бұдан үлкен болу керек. Үшінші шарты. Үшіншісі енді Б мен С-ны қосқанда адам үлкен болу керек. С-ны қосқанда адам үлкен болу керек. Осы үш шарт қанағаттандырса ғана үш бұрыш жасай аламыз. Яғни программа құрған кезде осы үшеуін қарап шығу керек. Осы үшеуі істеп тұрса, қанағаттанып тұрса, сонда ғана үш бұрыш жасай аламыз. Енді біздің мына жерде тапсырмада тең бүйірлі үш бұрыштар дейді. Яғни екі қапталы тең болу керек. Екі қабырғасы тең болған үш бұрыш. Мынаяғы А, А, сонда мынаяғы Б. Енді бұған бағанағыдай шарт жасау керекпіз. Бұл жерде қандай шарт болуы мүмкін? Бірінші шарт: А қосу А, мына екеуін қосқанда мынадан үлкен болу керек. А қосу А одан үлкен болу керек. Екінші шарт: А мен Б-ны қоссақ мынадан үлкен болу керек. А қосу Б үлкен болу керек адам.
Түсінікті. Осы екеуін жасасақ, осы екеуін программаға жасап тексерсек, сонда ғана үшбұрыш жасаймыз. Осыны қанағаттандырса ғана үшбұрыш жасаймыз деп шарт қойып тастау керекпіз. Енді ондай шарт мынандай болады. Енді алар сандар береміз. Мына жерде айтылған. Мысалы, 4 санын бергенде барлық қабырғаларын қойып шығамыз сондай сандарға. Олар қанағаттандыру керек жаңағы. Мына нәрсені қанағаттандыру керек. А қосу А, одан үлкен. Яғни мына екеуін қанағаттандыру керек. Мына екеуін қанағаттандырса ғана сонда үшбұрыш жасалады. Яғни ондай 4 санына дейінгі қабырғалардан барлығын қойғанда 12 үшбұрыш жасау болады. Санап шықсаңдар мына жер 12. Енді мен не үшін мына біреуді жазғанды мынаны бүйтіп қысқартқанмын ғой. 2А, 2А үлкен Б деп жазсам да болады, сәл қысқа болады. Сосын мынау А-ға кез келген сан қоссақ, ол әрқашан А-дан үлкен болады. Сондықтан бұл шартты жазбасам да болады. Себебі Б ол нөлден үлкен сан. Сондықтан А-ға кез келген нөлден үлкен сан қоссаңдар, ол А-дан үлкен болады, өзінен үлкен болады. Сондықтан мына шартын жазбай, тек бір шартын ғана жазып қоя салдым міне. 2А бұдан үлкен болса, сол шарт орындалса, онда сондай үшбұрыштарды экранға шығар. Мәбіреу экранға шығар көрек бірінші. Жарайтын санай берсін. Экранға шығар көрек. Мысалы, мына жердегідей шығару үшін 4-ті қойған кезде мәбір сандарының бәрі шыға мекен. Көрекші. 4-ті басам, дәл сол сандар шығады. 1-1-1, мұна біріншісі, енді де сол бар, кейінгісі 2-1, мұнан бәрі бар, 4-4-мен аяқталған. Осындай сандар 12 болу керек. Мынау қабырғалары. 12 болу керек. 12 екен көру үшін, каунтпен санап тұрмын, каунт деген айнымалы. Басқа да ат берсек болады, каунт дей салдым. 0-ден басап санайды. Сонда я нешеуі бар. Шығарайық жарайтынан. Сияуып нешеуі бар екен көрейік. 4 десем, 12-сі бар. Міне соңында шығаттым 12. Так. Бұл мұна тапсырманың шешімі. Бірақ бұл жерде тағы бір мұна тапсырмада шарт бар. Мұндай шарттар бар. 256 мегабайттан кіші болу керек. Біздің мынау 256-тан кіші. Енді және бір шарты бар, мына жерде уақыт шектеуі бар. 1 секундтан кіші болу керек. 1 секундтан аз уақытта жасалып үлгеру керек мына есеп. Бірақ бізге ол шартқа тура келмейді мына жерде. Нәтижесін қарасаңдар, 1.75 секундта жасалады екен мына есеп. 1 секундтан асып кетіп жатыр. Сондықтан біз бұндай жауаппен толық балл ала алмаймыз. 100 баллды ала алмаймыз. Бұның жартысын ала аламыз шамамен. Енді ол несіне байланысты, тестіне байланысты. Қандай тесттер қойылған болса, мына жерде тестті жазып, бірден 2-ге дейін тесттен өтіп кетсе, егер де қандайдыр ұпай алады, балл алады, ұпай 3-тен 5-ке дейін тестерді ғана және балалады, соның бәрін өтсе, барлығына өтсе, және мына шарттар қанағаттандырса, 1 секундтан кем уақытта, немесе 1 секундта жасалса, онда әр тест 10 ұпайға тең екен. Сондықтан біздікі 1-2 өтеді, мен тексеріп көргем, 50 балл алып тұр, мына есебім. Ары қарай уақыттан үлгермей жатыр. 1.75 деген көріп кетіп отыр. 1 секунд 75. Сондай уақыт болып кетіп жатыр. Енді не істесек болады онда? 100 балды алу үшін. Бұл жерде
мындай жазықтық болады. Яғни мына жерде бір алгоритм табу керек. Бізде арамызда бір админдердің қатарында бір тағы бір админ бар, Азиз деген бала. Ол мынандай шешім ұсынды. Яғни барлық не санап отырмай, барлық мүмкін болған сандарды санап отырмай-ақ мына жерден минимум деген алгоритмді алған. Яғни тексеріп көрейік. Мысалы, бір десек, бір шығады. Менікін есептеп көрейік. Бір десек, бір. Мынаны өшіріп тұрайық. Мынау керегі жоқ бізге. Бір десек, бір шығады. Дұрыс. Сол мүмкіндіктердің бәрін санап шығып, осындай бір алгоритм жасаған. Екі болған кезде үшеу болады. Екі болған кезде үшеу болады. Үш болған кезде жетеу. Мына жақта да үш болған кезде жетеу. Үш болған кезде жетеу. Міне, үш болған кезде жетеу шығып тұр. Яғни мынау арлық болған кезде кіші жағын минимумын алады. Мына жерде үш болса, мына жерге үшті қоямыз. Ол жеті болып кетеді. Жеті шығады. Бізге үшті алады ол кезде. Сонда алдыңғы сандармен қосқанда екі. Екіде нешеу шығатын еді? Бірде бір шықты. Екіде үш шықты. Мен программасын көрейік. Екіде, мына жерде екіні қоямыз. Төрт, үш, мынау екі, екі болды. Яғни минимумды қоймаған кезде үш шығатын еді. Минимумды қоймаған кезде үш шығатын еді. Сөйтіп ол бірге қосып төрт шығып кетеді. Сондықтан ол минимумын алса, мына жерде минимумын алса, ол екі, екіні алады. Екі мен үшті салыстырған кезде екіні алады дағы, сөйтіп бірге қосады. Сонда үш шығады. Минимумын алады. Яғни алдыңғы сандарды алып тұр. Үш болған кезде жеті шығады. Ал мына жерде менікінде жеті шығады. Мына жерде үш болған кезде үш, екі көбейту үш ол алты, бес болады. Мына жерде үш, енді бесті алдыңғы сандарға қосатын болсақ, алдыңғы сандар неше? Үш менен бірді қосқанда төрт, бес, тоғыз болып кетіп жатыр. Асып кетеді. Дұрыс емес шығады. Сондықтан бұл жерде минимум алған кезде ол кішісін алады. Яғни мына жерде үш болған кезде үшті алады. Үшке тең ғой, себебі үшті алады. Сонда дұрыс шығып тұр. Сондай кезде алдыңғы бір, екіде үш болды. Үште үшті алып тұр. Минимумы үш. Сөйтіп қосындысы жеті болады. Яғни мынау біздің шешім. Ал Азиздің шешімде минимумды алатын кезде бірде бір шығады. Екіде екіні қосқан кезде бір қосу екі шығады. Үшті қойған кезде яғни алдыңғы сандарға одан кейін үшті қояды. Яғни бір мынау қосу мынау. Бір қосу екі, мына біреу, сосын минимум үш, үш мен жетінің минимумы
үш болады. Яғни кішісін ала береді. Сонда мынау жетіге тең. Дұрыс деп тұр. Өте дұрыс деп тұр. Қаншама біз циклды азайтсақ, мына жерде цикл біреу, біздікінде цикл екеу, міне екі цикл. Қанша цикл азайса, сонша жылдам істейді. Программа жылдам істейді. Яғни мына есепте ол 100 балл алынып кетіп жатыр. Яғни бұлардың шартын толық қанағаттандырып тұр. Бір секундта істеліп кетіп жатыр. Сондықтан мынау өте тез істейтін жолы. Бір секундта өтіп жатыр. Міне, 4-ті салып көрейік, болғанда 4-ті не қылсақ 12 шығып жатыр. Мына жерде біздің компьютердің уақытымен 1:50, 1:53 миллисекунд айттық. Бірақ негізінде бұны тексеріп көргенбіз, сайтқа енгізіп, сол кезде бұл 100 балл алынған мына есепте. Яғни осылай істеу керек екен 100 балл алу үшін. Мынаумен 50 балл алынып жатыпты, себебі уақытын ұтылып қалып жатырмыз бұл жерде. Жарайды. Келесі есебіміз жұп сандарды табу керек. Үштен, мысалы, 3-тен 10-ға дейінгі жұп сандар дегенде былай. Құр жұп сандарды табың демеген, барлық цифрлары ондық сан, яғни цифрлары ондық санақ жүйесінде жұп болу керек. Құр сандар емес, жұп. Олардың цифрларда жұп болса, сонда сондай сандардың нешеу екенін табу керек қысқасы. Енді бірінші ойға келетін нәрсе, жұп сандарды табуды білесіңдер. Екіге қалдықсыз бөлінсе, мына жерге жазайық. Енді сандар екіге қалдықсыз бөлінсе, міне, 1, 2, кез келген барлық сандарды қарайтын болсақ, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Мынау индексі, мынау i деген болсын, i тең 0 индексі. Енді осы жердегі сандарды қарайтын болсақ, онда так, қысқасы мына i i нөлдегі мод, паскальда мод дейді, C++-те 2-ге бөлген кезде оның қалдығы 0 болса, яғни қалдықсыз бөлінсе, 2-ге бөлгенде, онда ол жұп сан болады. Мына жағдайда 1 2-ге қалдықпен бөлінеді, 1 қалады. Бұл жұп емес, 2 қалдықсыз бөлінеді, 0, 1, мынау да қалдық. Яғни неше жұп сан бар мына жерде? 1, 2, 3, 4, 5 жұп сан бар. Мына жерде есепте 3-тен 10-ға дейін деген, 3-тен 10-ға дейінгі аралықта 3-тен есептейтін болсақ нешеуі бар жұп сандар? Біреу, мынау қалдықсыз бөлінеді, біреу, екеу, үшеу, төртеу, төртеу болып кетеді. Бірақ мына жерде 3 шығарып тұр. Неге десеңіз, себебі барлық цифрлары жұп болу керек. Цифрларды жұп болса, соны біз жұп сандар деп атаймыз. Құр санның қалдықсыз екіге бөлінген санды ғана жұп демейміз біз бұл жерде. Цифрларының жеке-жеке цифрларын бөлген кезде де олар да жұп болса, онда сол сандарды ғана жұп деп соларды санау керекпіз. Сұрақты түсіну керек та бұл жерде. Енді 3-тен бастап ондай сандар нешеу? 3-тен бастап санасақ
үштің өзі ол қалдық болады, жұп емес. Сонда мынау қалдықсыз бөлінеді, бір, екі, мынау қалдықсыз бөлінеді, үш болады. Ол мынау кірмейді, себебі мына бір деген цифры, мына бірінші цифры, ол қалдықпен бөлінеді, бір болып қалады. Екіншісі нөл болып тұрады, жарайды, бірақ мына жері қалдықсыз қалдық қалып қояды. Сондықтан үшеу, ондай сандар үшеу тұрады. Үштен онға дейін үшеу. Осыны біз табу керекпіз программаны. Жай ғана жұп сандарды емес, цифрларының бөлгенде цифрларын сонда ғана жұп болса, сонда ғана оларды санау керекпіз. Қандай? Бірінші бүйтіп жаздық. L-ден R-ге дейін сандарды қабылдаймыз. L-ден R-ге дейін. Үлкен сандар да болуы мүмкін. Long-long деп салдым. Енді мына жерде бірінші санды аламыз. L дегенді алып аламыз жеке циклға. Мына жерде екі цикл келді ма, демек бір секундтан асып кетеді ол. Сонда да бір шешім азғантай бал болса да алу керекпіз қой. Сондықтан қарай берейік қазірше. Бірінші санды алады, оны соңғы цифрын алады. Мынау i mod 10 деген, мынау mod паскалда, C++-те осылай жазылады. Соңғы цифрын 2-ге бөлген кезде қалды қалып кетсе, онда тоқтай сал дейміз. F-ті false қыламыз. F деген бір флаг әйтеуір. Boolean флаг. Тоқтай сал дейміз, break дейміз де. Келесісіне өтіп кет дейміз. Сонда мынадан шығып кетеді. Мына бір циклдан шығып кетеді де. Келесісіне өтеді. Әйтпесе, егер қалдықсыз бөлінетін болса, онда мынаған циклға кірмейді. Қалдықсыз болса, онда мына жақта келеді. Дәл келесісі мынау 10-ға бөле салады. 10-ға бөлгенде келесі цифрға қарап, алдыңғы цифр шығады. Мысалы, 23 болса, 23 деген сан болса, мына жерде бірінші соңғы цифрын, мына ай бөлу мод 10 дегені соңғы цифрын алады, яғни мына жерде соңғы цифр неше? 3 қой. 3 тексереді. 3 2-ге бөлгенде қалдық қалып кетсе, онда false деп аламыз да тоқтай саламыз. Әйтпесе, мына жерде J 10-ға бөлеміз. J 10-ға бөлген кезде 2 қылады. Мына бірінші цифрын алады. J-ді 10-ға бөлгенде мына 2-ні алады. Сөйтіп 2-ні тексеріп көреміз. Қысқасы, солардың бәрінде жұп болса, барлық цифрлар жұп болса, мынау тексереді де, сонда F true болып қала береді. Тек қана кейбір бір цифр болса да, еш болмаса бір цифрі жұп болмай қалса, онда false болып қалады, сонда мына жақ санамайды. Мына жақ санайды дегені, мына count дегенді қойып тұспаған ағдай, нөлден бастап санайды. Цифрлардың бәрі жұп болса, count артады. Сөйтіп келесі санға өтеді, мынау артады бірге L-ден кейінгі сан. R-ге дейінгі барлық сандарды осылай санап шығады. Тексеріп көрейік. Берілгенде 3-тен 10-ға дейін үшеу үшеу керек. Мынау басқа есеп. 3-тен 10-ға дейін үшеу табылып тұр. Яғни шығарып тұр мына есепті. Бірақ бұл жерде бізде екі цикл. Екі цикл болғандықтан мен мынаны тексеріп көрдім. Бір секундтан асып кетеді. Мына жерде де тапсырмада жұп сандарда да бір секундтан аспау керек деп қойыпты. Бір секунд немесе бір секундтан аз болу керек. Асып кетсе, онда толық бал ала алмайсыз.
лонг деген себебі, лонг деген ұзын сандарға, мына 10-ның 13 дәрежесіне дейін сандар. 10-ның 6 дәрежесіне дейін сандар. Әр тестіңіз 10 балдан. Сондықтан мына жерде толық балды алмай жатырмыз. 1 секундқа сыймай жатыр. Басқа шешімдерін 1 секундқа сиятын шешімдерін тапқан адамдар бар. Ол да Азиз болып саналады. Осы арамызда администраторлардың бірі Азиз деген жігіт бар. 1 секундта сиятын жолы ұсынған. Ол оның ұсынған есебі 100 балл алды. Менікі 1 секундқа сыймай қалып, жарты балл алып қалдық. Так. Осымен аяқтаймыз. Келесіде қалған есептерді қараймыз. Қош сау болыңыздар.